Биыл жарты жылда баспана бағасы 6%-ға өсті. Мамандардың айтымынша, пандемияға қарамастан тұрғын үй нарығындағы оң динамика байқалады. Крыша кезе сайтының мәліметіне сүйенсек, үй қымбаттаған қалалардың тізімін Өскемен бастады. Мұнда баспана бағасы бірден 12%-ға өскен. Тараз, Семей және Оралда шамамен 9% қымбаттаса, Павлодар мен Шымкентте 8%-ға көтерілген. Алматы мен Нұрсұлтандағы жағдай бір қалыпты. Оңтүстік Астанада 1 шаршы метрдің бағасы орташа алғанда 440 000 теңгеге бағаланады. Бұл қаңтардағы бағадан 5%-ға жоғары. Ал Елордада шаршы метрдің бағасы жыл басынан бері 3%-ға қымбаттап, 348 000 теңгеге дейін өскен. Сарапшылардың пікірінше, карантинге қарамастан үй бағасының өсуіне доллардың қымбаттауы әсер еткен. Үй сатушылар мен сатып алушылар шаршы метрдің бағасын шетел валютасымен бағалайды. Сондай-ақ ипотекалық бағдарламалардың қол жетінді болуы да нарықтың жандануына үлкен себеп болды. Мамандардың болжауынша, егер экономикалық ахуал ушықпаса, халықтың төмен қабілеті төмендемесе, жылдың екінші жартысында да осындай оң динамика сақтала бермек. Период жесткого карантина в марте-апреле. Карантин кезеңінде наурыз сәуір айларында нарықтағы белсенділік төмендеді. Алайда халыққа қала бойынша жүріп тұруға рұқсат беріліп, мемлекеттік құрылыммен бағалау жүйесі жұмыстай бастағаннан кейін пәтер саудасы қалпына келді. Ең көп зардап шеккен сегменттер қысқа мерзімді жалдау мекемелері мен коммерциялық алаңдар болды.